Саламатсыздар ма студенттер, құрметті дәріс тыңдаушылар. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы мектептің цифрлық білім беру ортасы түсінігі ұтқыры білім беру технологиялары мен әдістері деп аталады. Дәрісте біз келесі негізгі сұрақтарға тоқталамыз. Ол білім беру ортасы түсінігіне тоқталамыз және осы білім беру технологиялары мен әдістері. Жалпы оқу мекемелеріне арналған әртүрлі ақпараттық қатынастық технологиялар құралдарын құрастыру мен жинақтау педагогикалық сипаттағы бірқатар мәселелерді туындатады. Нақтырақ айтатын болсақ, ол ақпараттық білім ортасын оқушыларды, педагогтарды, ата-аналарды, оқу мекемесінің әкімшілігін және қоғамды бірыңғай технологиялық құралдармен өзара байланысқан мазмұнмен толықтыруды жүзеге асыратын компьютерлік техниканы программалық телекоммуникациялық ортада қолдануға негізделген орта ретінде анықтауға болады. Яғни біз білім беру ортасы туралы сөз қозғамыз келіп отыр. Мұндай орта ұйымдастырушылық әдістемелік құралдар педагогикалық маңызды ақпараттарға оперативті қолжетімді қамтамасыз ететін және педагогтар мен білім алушылар қарым-қатынасын жүргізуге мүмкіндік беретін, сонымен қатар ақпаратты сақтау, өңдеу, тасымалдауды қамтамасыз ететін техникалық және программалық құралдарының жиынтығын қамтуы тиіс. Ақпараттық білім беру ортасы кіріктірілген көп компонентті жүйе ретінде құрылу қажет. Оның компоненттеріне оқу, оқудан тыс, ғылыми зерттеушілік, іс-әрекет, оқыту нәтижелері, оқу мекемелерін басқару іс-әрекетін өлшеу, бақылау және бағалау жатады. Мұндай орта барлық мүмкін болатын пайдаланушылардың дифференциациясын қамтамасыз ететін максималды вариативтілікке ие болуы тиіс. Ақпараттық білім беру ортасы, яғни ортаның ажыратпас компоненттері, оқушы мен абитуриенттердің білім, біліктілік және дағдысын өлшеу, бағалау және бақылау құралдары болуы қажет. Ақпараттық білім ортасының оқытудың әдістемелік жүйесіне әсері. Ақпараттық білім ортасын пайдалану арқылы мектепте оқу үрдісін ақпараттандыру, нақты әдістемелік оқыту ерекшеліктерімен толықтай сәйкестікте жүзеге асырылады. Оның оқу үрдісінде қолданылатын ақпараттық ресурстар, басқа да әрекет аясын ақпараттандыру үрдісінде қолданылатын ресурстар мен мазмұнды техникалық және технологиялық байланыста болуы тиіс. Сонымен қатар, ақпараттық білім ортасын қалыптастыру, ақпараттық қатынастық технологиялар құралдары мен акты деп айтып жүр қой қысқаша, жүзеге асырылатындықтан оларға қойылатын талаптарды ескеру қажет. Әрбір ақпараттық ресурстың мүмкіндігі оқу мекемесінің орта компоненттерінің мазмұнын сипатынан барлық ортаның ақпараттық кеңістігі иерархиясында мұғалім мен оқушының түсінуін қамтамасыз ету қажет. Яғни ақпараттық білім беру ортасын қолданған кезде бізге қажетті ол мектеп білім беру саласы, әсіресе мектеп болса, әдіскерге, педагогқа, ата-анаға, оқушыға, топ жетекшісіне қажетті ақпараттың бәрі, айналым құжаттарының бәрі осы ортада болуы тиіс. Ақпараттық қатынасы технологиялар құралдарының негізгі дидактикалық қызметін қолдану арқылы оқытуды ұйымдастыру әдістерін практикалық енгізу ортаны келесі мақсаттарға қолдану мүмкіндігін береді. Программалық әдістемелік мүмкіндіктерін жүзеге асыратын оқыту құралдары, өз бетіндік өңдеу мақсатындағы таным құралы, телекоммуникация құралы, дамыту құралы және оқыту іс-әрекеттерінің нәтижелерін бақылау мен түзетудің тиімді құралы. Осыдан келіп туындайтыны не ол ақпараттық білім кеңістігі. Ақпараттық білім кеңістігі оқу орындарының ақпараттық білім орталарының бірлестігі ретінде ақпараттық білім кеңістігін ақпараттандырудың адамдардың қазіргі ақпараттық және телекоммуникациялық технологияларды қолдану негізіндегі білім беру мақсатын жүзеге асыру ретінде анықтауға болады. Білім беру іс-әрекетін ұйымдастыруда басты рөлді бүтіндей алғанда елдің, ауданның, қаланың ақпараттық білім беру кеңістігін құрастыру мен құрылымдаудың міндеттерінің өзектілігін анықтайды. Яғни ақпараттық мәдениетті иемденгеннен кейін ол ақпараттық кеңістікте емін-еркін
жұмыс жасай алатын, яғни қажетті ақпаратты ала алатын, жібере алатын, қабылдай алатын, жөндей алатын деңгейге жетуі тиіс. Сызба. Білім беру ұйымдарының ақпараттық кеңістігін құру үшін технологиялық сызбаны құрастырамыз. Технологиялық сызба жұмыстың бағыттарынан, іс-шараларынан, тиімділік көрсеткіштерінен тұрады. Осы сызба педагогтарға мектептің ақпараттық кеңістігін құру тиімділігін анықтауға мүмкіндік береді. Яғни біз тапсырысқа сәйкес, егер мектептің ақпараттық білім беру ортасын құратын болса, оның міндетті түрде сызба одағы қатысатын әрбір бөлімнің қызметі, мақсаты, міндеті бәрін анықтап, сызба түрінде моделін құрып түсіндірген бізге тиімді болар еді. Осы дәріске сәйкес бекіту сұрақтарына жауап бересіздер. Тыңдағандарыңызға, назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.